жайында таныстым. Шәмші атамыз жырлағандай, үздік жобаның келесі түсірілімі Арыс қаласы Қожатоғай ауыл округінде орналасқан Мүбарак шаруа қожалығы. Мүбарак шаруа қожалығы 2021 жылы ашылған, негізін қалаушы Шүкірбеков Алмас мырза. Мүбарак шаруа қожалығында асыл тұқымды жылқылар, асыл тұқымды қойлар, одан бөлек 1000 басқа арналған мал бордақылау алаңы, балық шаруашылығы және де құс шаруашылығы, одан бөлек 14 000 түп егілген бау-бақша да бар. Бүгінгі түсірілімде көретіндеріңіз. Бірінші кетіп баратқан қошқарымыз атақты $25,000 фаворит линияның қозысы. Мынау артымыздағы кетіп бара жатқан сары қошқар Гариб Ахметов ағамыздың шаруашылығына шыққан. Кешегі халықаралық Түркістандағы көрмеден бой жағынан екінші орнаған. Бойы 98,5 болып. Тамашалап көріңіздер. Ортадағы қошқарымыз Гариб Ахметов ағамыздың шаруашылығына шыққан олар. Түркістан қаласында өткен 5-ші дүниежүзілік көрмеде қозы тістер арасында 2-ші орынды жеңіп алған Мүбарак қошқарымыз бойының ұзындығы 98,5, құлағының ұзындығы 21+, салмағы 120+. Гариб Ахметов ағамыздың шаруа қожалығына шыққан, қазіргі таңда Мүбарак шаруа қожалығында. Ал тамашалап қойыңыздар. Мүбарак шаруашылығындағы екінші қошқары, 2 тіс, 2 жасқа толып жатқан қошқарлардың бірі. Линия жағынан келсек, фавориттің линиясынан қазіргі таңда биылғы Құдай қаласа Мүбарак шаруашылығында қойларға түсетін болады. Алдарыңыздағы Мүбарак шаруашылығындағы аналық бастар 90-дық қойымыз, қылшық жүнді. Бас жағын бір қой батаге. Бас жақ, гарбаноз, қазіргі тілмен айтқанда дөң тұмсық дейді ғой. Аналық басын дөң тұмсығы. Құйрық жағын көрсетіп қой. Көтеріңкі құйрық, аяқ бұттың алшақтығы, жүннің тазалығы тамашалап қойық. Құйрық жағы. Олар қазіргі таңда басын бұрып жүр біз жағы. Көкірек түстерін көрсетейік. Көкірек түстері. Батеке жібер. Ар жақтағы қойлар тамашалап қойыңыздар. Ұсақтар, белгі қозылар. Тамашалап қойыңыздар. Мүбарак шаруашылығындағы еркек төріміз март айының ортасында төлеген. Тамашалаңыздар. Жүннің тазалығы, қылшықтығы, бас формасы, және құйрық формасын көрсетіп қойып. Арт жағын батеге, арт жағын көрсетіп қой. Құйрық формасы, аяқтың жуандығын тамашалап қойыңыздар. Қазіргі таңда жалпы хит светтердің бірі ғой, каштан свет. Жіберейік батеге, жіберіңізші. Жібере қойыңыз. Тамашалап қойымыз. Март айының ортасына көрген түлдер. Нәбеттерде міне еркек қозыларымыз. Келесі қозымыз тамашалап қойыңыздар. Бас формасын назар аударайық. Дөң тұмсық. Қазіргі құлақтың орналасу тәртібі, құлақтың ұзындығы, жүннің тазалығын көрсетіп қойып, қылшық. Таза шөпкі. Артағынан құйрық формасын көрсетіп, батеге. Кезекті қозыларымыздың бірі. Кенже туған қозы. Құйрық көтеріңкі. Тамашалап қойып. Батеге жібер. Қозын өзін тамашалайық. Жүннің қылшықты тазалығы. Мүбарак шаруашылығындағы аналық бас саулығымыз. Жақынырақ келейік мұны. Қазіргі таңда жүннің тазалығы назар берейік.
қылшықтығы щетка. Және де бастың дөндігі, құлақтың жақсы орналасуы, құлақтың ұзындығы. Осылар жақсы аналық бастар. Құдай қаласа осыған төлдер аламыз. Тамашалап қойыңыз. Құйрық формасын көреді қойшы арт жағын жібер. Кір жағын. Болды, өзің қоя берші. Сауықтарымыз, ұсақтарымыз, қозыларымыз, шаруашылықтағы, Мүбарак шаруашылығындағы ұрғаш төл тамашалап қойып. Бұның да жүн тазалығы, қазір таңдағы кәштан хит светтердің бірі. Ұрғаш төл, құйрық жағын көрсетіп қойып. Матеге құйрық жағын жіберіп қойып. Құйрық жағын көтеріңкі, ашық зеркала қойып. Бұл матеге жіберіп. Тамашалап қойып. Екі тіс тұсағымыз Мүбарак шаруашылығындағы. Бойы 90 шығар. Жүннің тазалығы, құйрық формасы, бастың дөндігі, құлақтың орналасуын қарап қойыңыздар. Батеге, құйрық жағын тастап қойшы. Құйрық формасы. Көкірек жағын түсір, көкірек жағын жібер. Көрсетші көкірек жағын түсір. Бас мұраны, көкірек тұсы, көкірек, бастың дөндігі. Жүр. Көзіңіз. Мүбарак шаруа қожалығында асыл тұқымды жылқы, асыл тұқымды қой түрінен бөлек бұл шаруа қожалықта балық шаруашылығы, құс шаруашылығы және де мың басқа арналған мал бордақылау алаңы да бар. Шаруа қожалық 12 гектарға орналасқан, жалпы шаруашылықтың жайылым жері 1000 гектар. Төбетіміз осы шаруашылыққа түнімен қарайды, күндіз көлеңге жатады, түнде қарайды. Бұның балдарын осы жан-жақтағы шаруашылықтарға бергенбіз. Мына төбетіміз Қарабастың қызы, осы шаруашылыққа түнімен қарайды. Шакал бәрін үріп қарайды. Менің есімім Бейбітхан, Мүбарак шаруашылығының маманымын. Бұл шаруашылықта барлық жағдай жасалған. Свет, жол, бассейн, баня, Wi-Fi. Осы шаруашылықтың басшысына рахметімді айтамын, Шүкірбек Алмасқа.